Кәсіптің кілтін тапқан ерлі зайыптылар Қызылжар ауданындағы омарташылықпен айналысатын пчелка жеке кәсіпкерлігі биыл мемлекет қолдауына жүгінген. Іскер азаматтар ол қаражатқа бірнеше ара жануясы мен қажет құралдар сатып алыпты. Өнімдері жоғары сұранысқа ие кәсіпкерлік өкілдері бұл жолы балдың бір тоннасын жинауды көздеп отыр. Есть нюансы, которые нужно устранять. Ерлі зайыптылар Николай мен Любовь Горошкалар омарташылыққа мықтап ден қойған жандар. Олар ара ұялары жайғастырылған мына тіркемені күні кеше Тимирязев ауданынан жеткізген. Оңтүстік қазақстандық аралар енді Қызылжар ауданындағы Пресновка селосынан алыс емес жерде гүл нәрін жинауда. 12 жыл бұрын пчелка жеке кәсіпкерлігіндегі жарғақ қанаттылардың 10-ға жуық жанұясы болса, қазір 50-ге жеткен. Күніне бір ара жанұясы 3-4 келі бала келеді екен. Берут люди мед у меня. Негізі біздің өнімге деген сұраныс жоғары. Осы жолы тағы да көп бал жиналса, сенбілік жәрмеңкеге апаруды жоспарлап отырмыз. Былайша омарташылықпен айналысу оңай сияқты болып көрінуі мүмкін. Шын мәнісінде ол төзімділік пен ептілікті қажет етеді. Биыл кәсіпкер ерлі зайыптылар бірінші рет мемлекет қолдауына жүгініп, жылдық 6%-мен несие рәсімдеп отыр. 1 миллион теңгеге жуық сомаға бірнеше ара жанұясы мен қажетті құрал жабдықтарды сатып алуға жұмсапты. Несие алмай тұрып, омарташылыққа қатысты білімімді толықтырдым. Ауылдық округ әкімі қалада осындай 3 айлық тегін оқыту курстары бар екенін айтты. Дәріс барысында ара өсірудің, оны күтіп баптаудың қыр-сырын білдік. Қазір үйренгенімді іс жүзінде қолданып жүрмін. Келер жылы отбасы аралардың салқын әрі құбылмалы ауа-райына төзімді келетін түрін сатып алуды жоспарлап отыр. Жалпы үстіміздегі жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының жергілікті филиалына теріскейлік шаруаларды қаржыландыруға 1 миллиард 800 миллион теңге бөлініпті. Осы күнге дейін аталған ұйымнан 1 миллиард 200 миллион теңгенің займы алынған. По программе продуктивной занятости населения и массового предпринимательства. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы солтүстік Қазақстанда сәтті жүзеге асып келеді. Барлығы мақұлданған жобалардың саны 360. Оның 60% мал шаруашылығына, 30% қызмет көрсетуге, ал 10% өсімдік шаруашылығына қатысты. Осы орайда игерілген қаражат көлемі бойынша солтүстік Қазақстан облысы өзге өңірлер арасында 4-ші орынға тұрақтады. Қаржы ұйымының мамандары қазір тағы іскер азаматтардан өтінімдер қабылдап жатыр. Жалпы айтуларынша өңірде өз кәсібін ашуға ниетті азаматтардың қатары жыл санап көбеюде. Бақыт Садуақасов, Нұржанов, муниципалдық телеарна.